Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibatu lil muttaqin ve la udvana illa alal zalimin. Ves salatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadırmende cemaat, hürmetli bağırlar, Allah Ta'ala barşamızdın alış yakından basıp belgen bugünkü cuma günkü kalamlarımız sevaptan jasın. Tilek maksatımızdı, niyetimizi Allah kabul etsin. Bugün Abay atamızdın osu nasihatları jönünde, Abay atamız ustangan ihsan ilimi jönünde az kem ängime kozgaytın bolamız. Özü ihsan degen pendenin imanın bekemdep kulşulukka degen kulşunusun attırıp her bir amalın kemeldendire tüsüetin ruhani ilim. Allah Ta'ala Kur'an'da asa мән берген құндылықтардың бірі және бірегейі осы ихсан ілімі. Сондай аяттардың бірінде Алла Тағала Нахл сүресінің 90-шы аятында астағузу билля инналлаха ямуру бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва йанха анил фахшай вал мункари вал багъи яъидукум лаъаллакум тазаккарун деп баяндайды. Негізінде Алла Тағала әділдікті, игілікті, яғни ихсанды жақыныңа қарайласуды бұйырады дейді. Ал керісінше арсыздықтан, жамандықтан, зорлық, зомбылық жасаудан тыяды дейді. Түсінерсіңдер деп сендерге осылайша насихат береді дейді. Міне, қадірменді бауырлар, Алла Тағала адам баласына бір-біріне көмек көрсетуді, қол жәрдем жасауды, игілік жасауды, яғни ихсан жасауды, әр істе әділ болуды бұйыруымен қатар, жаман әрекеттерден, арсыздықтардан аулақ болуға үндейді. Және соған шақырады. İhsan bu tildik mağınası, jaksılık, iyilik bolatın bolsa, şariğattağı mağınası bir isti, jasaytın bir isti, toluk, kemeline jetkizip orındau degendi bildiredi. Erkinbe er türlü istapsır o mükün go, bir kulşuluk jasasa, sol kulşuluğun toluk, jaksı orındau. Dəretin dürüstabı alıp, дайындығымен ұлы жаратушы жаппар иенің алдында тұрғанын сезініп намаз оқитын орнын жаңағы киімін бәрін қарау. Басқа да бір іс тапсырылса, сол істі біреу бір жерге жұмсауы мүмкін. Сонда жұмсағанда соған жеңіл желпі қарап айтыр, апардым ба, апардым, жүрдім, бардым ба емес. Соны барып сол істі толықтай орындауы міне осы ихсан. Ата-ананың тапсырмасы болуы мүмкін, әріптестің өтініші болуы мүмкін, тағысын тағы басқа. Сол қолға алған істі кемеліне жеткізіп толық орындауды біз ихсан дейміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің хадисінде «Әлә ва инна фил жасади мудға» «Ва жараңдар» дейді, «назар аударыңыздар» дейді. Адамның денесінде бір жұдырықтай бір ет бар дейді. Иза салахат салаха жасаду күллу. Егер сол сау болса, сол жұдырықтай ет сау болса, онда бүкіл дене аман болады. Ва иза фасадат фасадал
жасады күллі. Ал егер сол бұзылса, онда бүкіл дене бұзылады. Әлі вахиял қалб, міне бұл жүрек дейді. Адамның жүрегі таза болса, жүрекке Аллаға деген махаббат орнықса, онда ол адамның басқа ағзаларының жасайтыны тек қана жақсылық болады. Ал егер керісінше болса, оның жүрегінде менмендік, тәкаппарлық, тағы басқа да осындай теріс қылықтар жайлайтын болса, яғни жүрек осылайша бұзылатын болса, онда мына ағзалардың жасайтыны да сондай күнә болады. Міне сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям осы жұдырықтай жүректі таза ұстауды меңзеп осындай өсиетін айтады. Бүгінгі уағызымызда осы Абай атамыздың жалпы осы жүректерді адамды кемелдікке жеткізетін әрекеттерді өзінің шығармаларында көп айтқан. Бес асыл ісінде адамды кемелдікке жетелейтін бес жақсы істі айтса, ал бес дұшпанында адамның бойынан аулақ ұстауы керек болған теріс әрекеттерді айтады. Сонда адам болам десеңіз, оған қайғы жесеңіз дейді. Яғни бойыңыздағы жаман әрекетті түзетуге әрекет жасасаңыз, осы қайтсем арылам осынан деп уайым жесеңіз, қайғы жесеңіз, онда айтайын. Ол теріс әрекеттер дейді. Өз сол өзінің қателігін мойындамайтын адамдар бар ғой. Өзін ой жаңағы кемелдікке жеткен адаммын деп санайтындар бар ғой. Адам болам десеңіз, соған уайым жесеңіз, онда айтайын дейді Абай атамыз. Өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Міне біз жаңағы теріс ондай адамның бойындағы теріс осындай қылықтарды айтады. Бұл дінімізде де бұл рұқсат етілмеген, тыйым салынған, мұсылман адам аулақ болуы тиіс болған әрекеттер. Соны бүгін енді аз кем бір тарқатайық, оның біріншісі өсек. Абай атамыздың осы бес дұшпанның біріншісі етіп өсекті айтуы бекер емес. Өйткені өсек жақын туған туысқандардың ағайынның ғана арасын емес, ол бүкіл қоғамның арасына іріткі салатын, сызат түсіретін, адамдардың бір-біріне өш, адамдар бір-біріне дауластырып, жауластырып қоятын әрекет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір хадисінде «Ла ядухулул жанната наммам» «Сөз тасушы жалақор жаннатқа кірмейді» дейді. Қараңызшы, бұл жерде өсек айтқан мынандай күнәға батады, ол бүйтіп қалады, сүйтіп қалады демей, бірден өсек тасыған, сөз тасыған адам жаннатқа кірмейді деуінің өзі бұның қаншалықты ауыр күнә екенін көрсетеді. Оны әспеттеп жатпай, көрдіңіз ба, бұның ауыр екендігін, қадірменді бауырлар, біз осы жерден ақ түсінуіміз керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір қабірге барғандағы айтқан өзінің сөзінде «Иннахума юаззибан» расында бұл екеуі азап көруде дейді. «Уама юаззибани фи кабир» «Бәлә иннаху кабир» алайда олардың азап шегіп жатқан ісін адамдар үлкен күнә деп ойлаған жоқ дейді. Шындығында ол күнәлер ауыр күнә дейді. Бұлар не? «Әмма ахадухума факана ямши бин намима, ва әмма ахару факана ла ястатиру мин баули». Оның біріншісі, оның бірі адамдардың арасында өсек таситын адам. Екіншісі кіші дәреттен сақтанбайтын адам. Шындығында көп адам бұл екеуіне осы дүниеде мән бермейді. Өткенде де айттық қой, екі адамның басы қосылса, үшінші адамды еш қысылмастан, ешқандай тартынбастан оны өсектеп отыра береді. Және мына намазхандарға айта кететін жағдай, мына осы кіші дәреттен сақтанбау. Истибра,
Мына үлкен кишилер жаңагы кийде кийин намазга үйрөнгөндөн кийин балким мән бермейт чыгар, мүмкүн билмейтин чыгар. Осы жаңа туруп дарет сындыра салат. Истибра жок, сонун кирип келип сырт дарет алат да кеп намазга келе салат. Құрметті бауырлар, бұл өте сақ болатын нәрсе. Жаңа айтты ғой, бұлар азапталып жатыр. Ол адам өлтірген үшін емес. Ойланшы, ол азапталып жатқан адамдар кіші дәретінен сақтанбағаны үшін, тіліне ие болмағаны үшін азапталып жатыр. Сондықтан мына дәретханаға барған кезде асықпай, кіші дәретті дұрыстап алып, İş kiyimge mına kaldıkları tiymeu kerek. Ol bilganbau kerek onu. Osını öte muqiyat boluğumuz kerek. Mına turıp daret sındıru, buğan öte saq bolu kerek. Otırıp daret sındırıp, istibra jasap, yer azamattarda bul degen problema mına. Jañağı kezinde daret aluğun durus tärtibin üyretpegenden şıgar endi. Ar kezde ar kim ar qalay üyrenedi ğoy. Son jañ muzday suğa daret alıp köp namazxandarda osı mına problema bar. Жаңағы мына осы суық тигізіп алған, сосын қуық дұрыс ұстамайды, тамшылар тамып кетеді, оған мән бермейді, сосын сол киіммен келіп намаз оқуы мүмкін. Сондықтан бұған өте сақ болып, енді бұны егжей тегжейлі бұл жерде айтпай-ақ қояйық, бірақ бұл тақырып бойынша мына мешіттің ұстаздарынан келіп, осының қалай алыну тәртібін білмейтін кісілер болса келіп үйреніп алғанымыз дұрыс болады. Өйткені бұл бір жеңіл нәрсе болғанымен, ертең адамның қабірдің азабында қабірде азапталуына себеп болатын амал. Мына осы бірінші айтылған осы өсектен Алла сізбен бізді сақтасын. Екінші, бес дұшпанның бірі бұл өтірік айту. Өтірік деген не бұл? Екі өтірік деген бұл екі жүзділердің сипатына жатқызылған әрекет. Алымдарымыз өтірік деген не деген кезде бір оқиға болса, бір жағдай болса, сол жағдай туралы дұрыс хабар жеткізбеу бұл өтірік деген. Көрдіңіз ба, кейде бір нәрсеге куә боласыз ба? Сол нәрсені айна қатесіз көргеніңіз деп айтыңыз. Самарқанды су алдырмаңыз. Не көрдіңіз, соны айтыңыз. ДТП болып қалады, әртүрлі жағдай болады ғой. Сол жағдай туралы дұрыс хабар жетпеу бұл өтірік дейді. Kur'an'da Allah Teala estağuz billah ya eyyuhellezine amenu takullaha ve kunu ma'as-sadiqin. Ey müminler, Allah'dan korkunlar және шыншылдармен бірге болыңдар дейді. Демек, Allah Teala өтірік айтқан адаммен бірге емес екен. Өтірік айтқан адамды Allah Teala қолдамайды екен. Шыншылды Allah Teala қай жерде болса да шыншылмен бірге. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің басқа бір өсиетінде аятул мунафиқи саласу. Мунафиқтың үш белгісі бар деді. Біз көп естігенбіз бұл хадисті. Бірақ тағы да бір есімізге салып қояйықшы осыны. Иза хаддаса казаба. Ол не? Сөйлесе өтірік сөйлейді. Жалпы тасша бала болып өмір сүру бар ғой, ешкімге жақсылық алып келмейді. Кейде біреулерде бар сондай бір, бір көреміз сондай айналамызда адамдарды. Қырық өтірікті құрастырып сөйлегенді жаны қалап тұрады, соны жақсы көріп тұрады. Бұл дұрыс емес. Одан ешқандай сізге абырой, екі дүниеңізге абырой келмейді. Бұны хадисте екі жүзді адамның сипатына жатқызып жатыр. Уайда уада ахлафа. Уәде берсе уәдесінде орындамайды. Уәде берсе, уәдесінде тұрмайды. Үшіншісі, уайда тумина хаан, аманатқа қиянат жасайды. Міне осы үш қадірменді бауырлар, 200-нің сипатын айтқанда, соның біріншісі өтірік айту деп отыр. Демек бұл мұсылманның сипаты емес. Абай атамыз осыны айтып отыр. Баяғыда күні күнәсіз өтпейтін бір кісі болыпты. Құдай бір хидаят беріп, осы қайтсем түзелем мен деп отырып, ойланыпты осы, қайтсем түзелем мен деп.
Сосын енді осы ой мазалайды. Бірақ енді күні күнәсіз өтпейтін адам неден бастарын білмей бір ғалымға барыпты. Ұстаз, мен осындай адаммын, бірақ түзелгім келеді. Мен дұрыс жолда болғым келеді. Енді неден бастауым керек? Не істеуім керек дейді. Сонда әлгі ұстаз бірақ насихат айтқан екен. Сен өтірік айтпа. Шыншыл бол, болды. Сөйтіп әлгі кісі ан суын ішіп уәдесін беріп кетіп ұстаздың алдынан. Сосын бірер күн өткеннен кейін өзі күні күнәсіз өтпейтін адам ғой. Бір арақ ішкісі келіп арақ ішейін деп оқталса, жаңағы ғалымға берген уәдесі есіне түсіп кетті. Ертең арақ іштің ба деп сұраса, қалай оған енді ішпедім деп өтірік айтамын. Деп әйтеуір сол күні әзер дегенде өзін жаңағы арпалысып жүріп содан өзін сақтапты. Одан тағы да бір жаңағы күнә жасайын деп оқталып, тағы да берген уәдесі есіне түсіп кетіп, мен бір қазір уәдемді орындамасам, менің еркек деген атым қайда? Қой, мен оны істемеймін деп, сөйтіп ақырындап күні күнәсіз өтпейтін адам тақуа бір пендеге айналып шыға келді. Міне, бір ғана өтірік айтудан сақтану адамды осындай тақуалыққа, осындай жақсылыққа, бойындағы жаман әрекеттерінен тыйылуына қол жеткізеді. Қадірмен бауырлар, мынау Нұрсұлтан қаласында имам болғанда пәтерде тұрдық. Көп адамның басынан өткен жағдай ғой енді. Мен де бір орыс кемпірдің үйінде тұрдым. Одан жалғыз тұрады, кілті бермейді, сен тонап кетесің мен деп жаңа өзім ашам дейді. Арасында енді ұрттап алатыны бар. Сөйтіп бір күні енді сондай қатты ішкен болу керек, есікті ашамайды жаңа кемпір. Мен есікті тақылдатып тұрдым жаңа, анау аша алмайды. Бір сағат өтті, екі сағат өтті, жаңа құлап атыр ішінде анау, есікті ашам деп құлайды. Мен тұр, басқа баратын жерім жоқ енді. Кеш болып қалған. Сонымен әйтеуір ашты ғой, бір екі сағаттан кейін ба, есікті ашты. Сосын ертесінде бас жазылып, екеуміз дастарханның басында отырғасын айттым енді. Енді бар орысшамды жинап айттым енді, мынауыңыз дұрыс болмады сіздің. Не кілтті бермейсің? Не ішіп ап есікті ашамайсың? Сен сияқты біздің қазақтың кемпірлері өз жасы жетпіске келіп қалған кісі еді. Сен сияқты біздің қазақтың кемпірлері басына орамалын салып, анау немересінің, шөбересінің, балаларының тілеуін тілеп отырады. Сенікі не мынау? Мен бұл былай бола берсем, мен тұра алмаймын мына сенің үйіңде деп. Сонда ана кемпір маған уәде берді. Мен бұдан кейін арақ ішпеймін деп уәде берді. 8 ай тұрдым, сол аузына татып алған жоқ. Ол ішпегені өзіне жақсы болды, бірақ мені бақылап бәле болды да. Ерте келдің, кеш келсең кеш келдің, анау қайда, мынау қайда, мен істеген тамақты неге жемейсің деген сияқты. Айтқым келгені, уәдеге тұра білу керек. Анаңа уәде бердің ба? Уәдеңді орында. Ішпеймін енді деп отбасыңа уәде бердің ба? Ішпе енді. Мына түрлі ойындарға, сондайға бармаймын деп уәде бердің ба? Таста енді сол. Уәдеге тұру бұл мұсылманның ісі. Ал уәдесін орындай алмау бұл екі жүзді мұнафықтың әрекеті. Алла одан сақтасын қадірмен бауырлар. Абай атамыздың айтқаны бұл үшінші, бұл мақтаншақтық. Басқа-басқа енді қазақ мақтануға келгенде алдына жан салмайды ғой. Той жасауда мақтаныш. Біздің жаназамызда мақтаныш қой. Бізде мақтанбайтын амал жоқ. Біз бәрін мақтангершілікке айналдырып жібергенбіз. Сол кезде күйінген Абай осыны айтқан ғой, мақтаншақтық бұл сенің 5 дұшпаның бірі деп. Адамды кредитке тығып атқан да осы. Адамды мынау абысының ажының арасына от салып атқан да осы. Ол барған жерге неге мен бармаймын, ол кигенді неге мен кимеймін? Лұқман хакімнің баласына айтқан насихатын Құранда Алла Тағала Лұқман сүресінде айтады. Астағузубилля.
ولا تعسر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور. Еш кімге мұрныңды шүйірме дейді Лұқман хәкім баласына айтқан насихатында. Жер бетінде кердеңдеп жүрме. Жерді тесіп кететіндей жүретіндер бар. Жер бетінде кердеңдеп жүрме дейді. Шүбәсіз Алла Тағала кеуде керіп, менменсіген мақтаншақтардың ешбірін ұнатпайды дейді. Ал Алла Тағалаға жағам деген пендеге мақтаншақтық кеудені керіп жүру, басқаны менсінбеу, бұның барлығы теріс қылық екен. Бұл мұсылманды рухани кемелдікке жетелейтін амалдар емес, бұл дұшпан. Абай атамыз осы мақтаншақтар жөнінде біреуді демесін демейді, десін дейді. Бай десін, батыр десін, ой бәріміздің алдымызды орап кеткен пысық десін, ой бәрін тас шабалады қатырып кетті деп қу десін. Осындай десін, десін деген нәрсемен өмір сүреді мақтаншақ адам дейді. Ал бұл қадірменді бауырлар мұсылманның ісі емес, мұсылманның керісінше мұсылманды кертартпалыққа, рухани кеселге жетелейтін амал. Төртіншісінде Абай атамыз еріншектікті айтты. Еріншектік деген бұл қандай да бір істі жасауда жалқаулық таныту, жайбасарлық таныту, кертартпалық қылу ғой. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің дұғасында Аллахумма инни аузу бика минал аджзи вал касал деді. Я Аллахым, расында мен әлсіздіктен және жалқаулықтан сақта деп өзіңнен пана тілеймін деді. Міне осылайша Алла Тағалаға сіз бен біздің жалқаулық пен әлсіздіктен сыйынып дұға жасауымызды үйретіп жатыр. Әлсіздік бұл бір амалды жасауға оның шама шарқының жетпегендігінен жасай алмау деп айтамыз. Ал енді жалқаулық бір амалды жасауға оның күш қайраты жетеді, жете тұра, соған шамасы жете тұра еріну дегенді міне осын жалқаулық дейміз. Демек Құран жаттай аламыз, оған біздің күш қайратымыз жетеді, ақылымыз жетеді, оған жаңағы жаттау қабілетіміз жетеді, бірақ еріншектік жасап жатырмыз деген сөз. Басқа да бір жақсы бір істі, үйдегі әрекеттерді жасауға күшіміз, қайратымыз жетеді, бірақ еріншектік жасап жатырмыз. Міне Абай атамыз өзінің басқа бір сөзінде күллі адам баласын қор қылатын үш нәрсе бар, сонан қашпақ керек дейді. Оның біріншісі надандық, екіншісі еріншектік, үшіншісі залымдық деп білерсің дейді. Міне осы жерде де еріншектікті айтып жатыр қадірменді бауырлар. Сондықтан осы керісінше осының антонимі болған еңбекқорлыққа сіз бен бізді Алла Тағала жақын етсін. Адал еңбек, маңдай термен тапқан мал бұл қашанда тәтті болады және сіңімді болады. Бала шағаның тәрбиесіне, отбасымыздың тәрбиесіне өтен үлкен ықпалын тигізеді. Соңғы айтылған нәрсе бұл мал шашпақ, яғни ысырап. Ысырап дегеніміз не бұл? Бұл мал дүниеңді, сенің жаңа қажетті өзіңнің заттарыңды орынсыз жұмсау. Бұл артық шығынға жол беру. Алла Тағаланың саған берген нығметін дұрыс пайдаланбау. Құранда Алла Тағала астағузубилля وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. Шындығында ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап етпеңдер, Алла Тағала ысырап еткендерді, ысырап етушілерді сүймейді дейді. Демек қалағанымызша жаңағы өзіміздің мынау тапқанымыздан ішуіміз, жеуіміз халал болғанмен енді осы
ішіп жем кезінде болсын, қонақ күту кезінде болсын, тағы басқа мәселелерде ысырапқа жол бермеуіміз керек. Оны Алла Тағала әсте сүймейді. Ысырап деп біз мынау өзі халал болған мал-мүлікті жұмсауды айтсақ, енді бұның екінші бір түрі бар, бұл әттәбзир. Яғни харам болған нәрселерге адамның дүниесін жұмсауы. Құранда Алла Тағала Астағузу билла иннал мубаддирина кану ихвана шайатин ва кана ашшайтану ли роббихи кафура. Шындығында орынсыз мал сарып еткендер бұл шайтанға бауыр, яғни шайтанға дос дейді. Ал шайтан болса Раббысына тым күпірлік етуші. Демек, мынау жаңағы араққа, құмар ойындарына, зинаға, тағы басқа харам жолдарға қаражатты жұмсау, міне осыны тәбзір дейміз. Дүниемізді адал жолда жұмсаймын деп сол жолда ысырап етуден, және харам болған нәрселерге де адал жолмен тапқан дүниемізді соған жұмсаудан Алла сақтасын. Ихсан жолымен жүрген адам дегеніміз жүрегін Алла Тағаладан өзгеден тазартқан адам. Оның жүрегінде Құдайға деген махаббат болған адам. Міне сол адамды біз ихсан жолында жүрген адам деп айтады екенбіз. Ал бес душман айтылған, Абай атамыз айтып өткен бес душман бұл әсте осы жолға, осы қадамға, ихсан жолындағы бойымызда ихсанды қалыптастыруға керісінше жаңағы тұсау болатын, соған жол бермейтін теріс әрекеттер екен. Алла Тағала Абай атамыз айтып өткен осы өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек және осы мынау ысырапқа жол беруден баршамызды Алла Тағала сақтасын. Керісінше асыл жақсы қасиеттерді бойымызға дарытып, құлшылығымызды, ғибадатымызды кемел түрде орындауды, басқа да амалдарымызды, елге жасайтын жақсылығымызды, ағайынның арасындағы әрбір жаңағы әрекеттеріміздің барлығын кемеліне жеткізіп орындауды, ел сүйсініп батасын беріп, ел риза болатын деңгейде орындауды баршамызға нәсіп етсін.